Şınğa şığuğa sığı Sağat toqtausız bara dey Kısqa ğımırğa bası Asu, asu, asu beri şoldarı bay Armanğa qadam bastam senim otu bolğan oday Kuladım arındağan, jüregim jalındağan Erkim ben bağımbağan ruhum barında Asu, asu, asu beri şoldarım ay Harmanğa qadam bassam senin botu bolğan oday Kuladım arındağan, jüregim jalındağan Erkimme bağımbağan ruhum barında Tırs, tırs terin tama deyi Jürgen her bir jolunda Keyde qanat tala dey Sınba öz kolunda Arman kırpık kağa dey Asal jürre gel jere Biyek olup kala dey Tükken duğun jelbere Asu, asu, asu beli şoldarım ay Armanğa qadam bastam senin modu bolğan oday Kuadım arındağan Jürregim jalındağan Erkimme bağımbağan ruhum barında Asu, asu, asu beli şoldarım ay Armanğa qadam bastam senin modu bolğan oday Kuadım arındağan Jürregim jalındağan Erkimme bağımbağan ruhum barında Yeter! Toxtadınlar. Bugünge osta jetet. Bırak elde aram terlerini çıkarı görek. Hangıra bir müyüke kaytındar. Erten ertejin olamız. Evet, çıktı. Kazın, kino olarak. Ege kayıt barajatın yolda. Jaksı videosunu alıp taptım. Ne? Tiyinin şaşılı jatır mı ne? Ya. Ol zaman oyunda baş. Özüm cevap verim. Nurlan abi bir koysa şey. Bir koymaydı. Eğer sen ayıp koymasan. Ha, kalay paramız mı? Mıncıktır. Boşver. Türkürünler. Söylesip olamaz mı? Çıktır köründür mü?
Ana dövü kara kolun bir sürü mügençi. Bir sürü üç soğuklarına bülgörde. Bak. Buradan da kızık kinolar var. Bugün şu Savan silahından çiverdi. Gelesi de gerek bu atçıklar. Onu tüyün var olsa görürsün, bulmasa tüyün de görürsün. Ya sol tüyün değil mi ekşi? Tüyün tavuğunun közünü oylastırı görürsün. Ocağın o aynı numara. Болот. Ана төрөбөй көзүнө торпедалар издеп жүргөн сыякты. Оно ана Саванын шестеркасы деп эстигем. Деси. Сосун видео салонго баргандарында аз айтыңдар. Барганда бир рет Брюс Лидин киносун көрдүк. Бир саусагы менен китеп тез чыкты. Эй күлмө. Sen soğan senesin o? Erine. Ol kino. Sonunda Bruce'i sonun test etsin mi? Şimdi öz test begende Bruce'i test bilmeyiz. Katırasın sen. Sen de sonunda kitabı test etip şıkan de olaysın o? Oy, jırtam. Görür müsün? Hazır. O. Ахырын. Ур. Қалай? Қолды өзіңдікі. Көреміз, қалай тесіп шығатыныңды. Нокаут бокс бола ма? Қарсыласым сүйшекпен болса. Эй! Я балалар не сендер? Не үйретмесіңдер? Құда тұрмыз бе жасты күлкіге қалам. Не болдыңдар? Нұрлан, берген сұр. Олар отырдыңдар. Айта бер. Жағдай бұлай. Мына балаларды үйреткеніңе тиын тебен алып жүрген шығарсың. Түс болдай бермей. Төтесінен еш. Директор мына залды босатсын дейді. Егер ақысын төлемесе, дүкен ашамын дейді. Дүкен? Иә. Жарайды. Босат десе, босатып берем. Жарайды, жақсы. Бөлме іші кең ба? Кең? Әлі жап-жарық. Нұреке, өзіңіз бес. Қазір әркім өз тіршілігін жасап жатыр. Біреулер дүкен ашып жатыр, біреулер шаштараз, одан кейін тойхана ашып жатыр. Көп сөйлеме, тоқ айтайын дашы. 10 000. Қанша? 5 000 ғой. 3 000. Болар жері 3 000. Ойланыңыз. Жарайды, көрейік бірінші. Жүріңіз, көрсетем. Оның іші ең бастысы жылы. Жақсы жерде орналасқан. Қай жерде? Тіке былай жүре беріңіз, қазір көрсетем.
Müne olsa, yanda azda üretki geldir olsanız, jalpı jaksı kıymarat. Alaspa? Yüzüm amay kaldı. Çap çaktı kıymarat. Sıradan avladırımdır. Yalmanlar. Sendir jassınlar. Jas kezde jürü kerek, oynaw kerek. Kaltalarında akşa olsa bäri bolat. Man kaltalarına salıp jürmer. Bilgen üretip jatır aytır. Jarsqa barındar mı? Qayda jars? Ringke de alıp çıkan joqpız. Sport degen jaqsı. Biraq bir maqtaw ağızdan başqa tüte bermeydi. Hazır. Karnın kamını oylaydı zaman. Sözünüzün canı var ama. Benim kasımda olsanlar, zaman bulmaysınlar. Türek, mıhtı jektir olsa ortağa tarta ver. Ya, bar jak jektir. Arlasayık, silasayık. Alıp oturundur ben. Ой, жәке. Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам. Мә. Тапсырғаның дәрең таптым. Өркенің өссін, жәке. Қалай жеттіңіз? Жақсы. Келесі жолы елде бар нәрсені сұрасыңшы. Жәке, жақсыңыз, бірін көп рахмет сізге. Zat, o senin yolun boğuşa. Erden jarsqa barğalı jatır ekensin. Xuday bak berem dese, kim körüngenge bere salat eken aman? Törebek, Xuday da baktı, layıqtı adamğa beret. Oy pırma ya. Törebek ustaş. Ezat, ne oldu? Oy, ağa, kırak bağın iştenge yok. Bakama kulak bitti. Bär dürüst pa? Süyek sınsa biter. Duhumuz sınmasın. Duhumuz. Törebek. Жарайт байқамай құлап кетті дейік. Бірақ сендердің ит пен мысықтай арылдасып жүргендерің маған ұнамайды. Ой, аға, әдісі. Тоқтар. Біз бір командамыз. Ал спортта тек қана бәсекелестік қана болу керек. Қызғаныш ол жеке өмірдің мәселесі. Ондай қатын мінезіңді көшеге тастап кет. Ой, аға. Қазір көшенің заңы билейді. Кім мықты соны ғана сыйлайды. Al bizim dayındalıp jürgen zağımızın türü mınau. Şan jutıp, jırtı-jırtı kolga bäli ringtin ne ekenini de bilmeymiz. Nalardın arasından bir çempion çıksa köremiz. Ey, bırak kaydam. Kettim. Jüre Ali. Jürdim.
таста. Тура, тура жанына. Керек ма? Кетті. Жанына. Қалайсыздар, ас болсын. Балам, кел, шай ішеміз. Рахмет, тоқпын. Аяғыңа не болған сенің? Жай ішейін. Жаттығыңда қайыр болдым. Бәрі дұрыс па? Сүйек аман ба? Аман, аман. Қайны қай аяғын көрсетші? Туу, бәрі дұрыс дедім ғой сіздерге. Ойындамаңыздар. Ертең жарысқа барам деп еді. Жарыс түгіл енді жаттығуға да жібермеймін. Жарайды, жігіт қой. Таң атпай сытылып шығып кеткен ба? Таңға дейін құлан таза айық біткен шаруанда. Құсамасаң тумағыр. Балаң да сенен өткен бір беткей. Айтқаннан қайтпайды қырсық. Жарайды. Бір жығылып, бір тұрып жолын табады. Даптардай жігітті баладай көресің әлі. Не болды? Сағын суға кетіп. Бекер істедік сол. Қойшы. Сыламыз. Залға. Қайта оралатын шығар. Бар. Олар сені сағынып күтіп отыр. Барған не істейсің олар? Мына жақта жұмыс жүріп жатыр. Әрежеңді өлесіңші. Сен қолыңа қарап отыр. Мә. От души.
Al Nurlan. Barımız olsun. Келісесің ба? Келіспейсің ба? Оны өзің білесің. Бағасын бағана өзің айттым. Қалай? Ойландың ба? İyi. Kestik. Zal 2 saat künüge seninki. Kişkene şaşılıp jatır. Özün jinap alarsın. Jaksı. Әй, Болат, не жатсыз? Тұр. Бер кел дейін. Не болып қалды? Мынаны Сұлтанбекке апарып бересің. О-хо. Бәрін ба? Бәрін. Жарайды. Тездетіндер. Я-я. Болат, мен де барайыншы. Қайда? Базарға. Не істейсің? Жүресің менің соңында көлеңке құсап. Ана 78-дер базар маңын жиі жағалап жүр дейді. Немене, қолдарың қышып баратыр ма? Жоға. Тура бурай. Кешиктерсен процент кетет. Түшүндүң ба? Иә. Жақсы. Ассалому алейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыз? Жақсы өздерің. Акен бер жүр. Сейілхан өдесіне берге, иә? Жақсы ба? Эй. Өткенде чемпион болған сен ба? Иә. Мен. Рахмет аға. Алмай. Олимпиада чемпионы болған кезде машинаңызбен қосып алып кетемін. Қатырасың.
бәрін әдеттегідей жасаймыз. Не болды, Сұлтанбек? Қармаққа не қоямыз? Білмей не болды? Ақша десе өледі ол. Барыңдар. Ана ақшаны басқа біреу жымқырып кетіп жүрмесін. Сен екеуің бақылаңдар. Bizden başka hiç kim görken yok. Biz gibi yırtıp durgan çar. Yürümüz bölse olay. E bölüşkeniniz bir yüzünüz adı o yatımız mı? Yat hiç demiş şu kadar. Şuram şuram şuram. Hiç kim görüp koyan çok dedik. Kalay bulur ki ne? O ayında mağaza haberlik şahsı olan. Alın sen. Кешер сіздер, базардағы кемпірлер, мен ақшам сіздер тауылды деп айтады. А, дәл өз. Мұнда түгілеміз қой. Қалай түгілеміз? Тауып алғамыз болмаса, тескеніміз жоқ айналайын. Сіздердің ақшаларыңыз көрсең бола ма? Алыңыз. А, жоқ, бұл емес. Сізге ұсау екен. Сіз кім көрсен болама? Бұл өзім ақшам айналайын. Мен өз ақшамды танимын. Менде клиент, жүрсеңдер бар. Мә, көр. Кешірсіз. Айып етпе балам, ә? Ей, мынау, жартысы қайда? Кімді ақымақ қылып тұрсың, өркең? Ей! Тоқта! Құрысы бұны, мен де өз ақшам танимын. Маған бөтен ақшам келек жоқ, бе? Аға, ақшаңызға ие болыңыз. Рахмет, бауырларым, рахмет. Өз обаларым өздеріне. Менің түк қатысым жоқ, рахмет. Сыраларың жұмжыл. Басқасына көл бұл. Жақсы. Қазір ақ көлем. Ана қыздарың жұмсай бермей өзің ақ көл. Kim olar? Sümrüymüş şey. Өкіжем түгін түнде ғана іздеуші еді. Сен ұйқыңнан алжасқан сияқтысың. Сенің көзің желкеңнен біткен осы. Қалай білдің? Сырың мәлім. Баяғыда осындай спорт залда танысқан едік. Не көрмедік біз? Көргеніміз келешек көргі болатын нәрсе емес.
Ne şarvamın geldin? Şarvalar köp. Sağan ısak tüyük ben kaşan gelmedim. Şortandır bolsa gana, senin karmağın gerek boladı. Jayşılık be? Jay. Senin kıynalıp jürgeninde bilem. Mı, dostluk niyetpen. Almaktın da salmağı var. Niyetine rahmet al almayım. Kaltana sal koy. Жарайды. Кісі танитын жігітсің ғой. Балапандарыңда тілей бастапты. Естіп жатырмыз. Саба деген атың бар. Менен сұрағанша жемтігіңді көшеден ізде. Үкінің көзі түнде ғана көреді. Ринг пен көшедегі төбелесті шатастырып жүр олар. Екеуін заң екі түрлі екен қайдан біз? Ертең өзім сөйлесем олармен. Барыңдар. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қалайсың? Жақсы. Ешкім тиісуден жоқ па? Жоқ, жоқ. Йоу! Шығу мынау? Кешіріңіз. Бар басқасын өкпе. Жарай. Немен мазақ қылып жүрсің ба? Ей, сен дауысың шығайын деп тұр. Бұл, сауа. Дүрлет. Жас өспей ма? Жарлы баймай ма? Саған ақыл кірейін деп тұр. Өзің көп атқан жоқсың ба? Құдайға шүкір. Екі сөйлем мен білесің. Бұның дұрыс. Өзіңе қатты сенімсің ғой. Барып келе шығып көлмен жүретін адам емеспін. А, солай ма? Әр сөзіңе жауап беруге тура келеді. Сауа, не істедім мен? Шамасың шыңғырмады. Көкесін ұмытайын деген екен бұл. Керің біраз нәрсе үйретіпті. Болашақтан үмітің болса, ойлан таң атқанша.
Uykun tatlı oldu mu? Eki şişin tüsüne girgen çıkar. Künüge olsun da tünegin gemese, sağın son eskertu. Her istegen ısındı, kadamındı, men bilip oturayın. Tüsündün mü şakal? Сәлем. Сәлем. Кімді күтіп тұрсың? Ешкімді. А, солай ма? Жолымды тосып тұрма десем. Ағам ұйықтап қалып, сиырды табынға қосып жүргем. Бүгін ғана. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Әй, Бекзат, қуған жетпейді, бұйырған кетпейді. Құр жүгіре бергенше, ана қызды барып қырғида өлмейсің бе? Сонда айту керек па саған? Ой, аға, сізді пойызды ғана аңдай ма десем? Ай. Ай, шіркін-ай. Шығыңдар, пойыз келе жатыр. Өй, наларда бір көзге күйік бол! Көреміз. Қызбен де, бокспен де қоштасасың әлі. Қала дей, тек
басу бере жолдарым ай арманға ханам бастам сенім оты болған одай қуатым арнаған жүрегім жалынаған еркіме бағынмаған рухым барында Altyazı M.K.